Эквадордағы күші 5.1 балды құраған жер сілкінісі тіркеліп, салдарынан 5 адам қаза тапты. Табиғи апаттың кесірінен 18 адам жараланған. Сейсмологтардың хабарлауынша, жер сілкінісінің кіндігі 7 шақырым тереңдікте болған. Осыған байланысты қазір ел астанасы Китодағы әуежай жұмысын уақытша тоқтатты. Сондай-ақ зілзаладан зардап шеккен аймақтарда ұялы байланыс жоқ. Жер сілкінісіне байланысты Кито қаласының мэрі Маурисио Родос былай деп мәлімдеді. El día de hoy, 12 de agosto, se produjo a las... Ел астанасы Китоның маңында тіркелген зілзаланың күші 5.1 балл. Оның барысында аталған аймақтағы жер 45 секунд бойы сілкінді. Салдарынан 5 адам қаза тапты.